Assalamu alaikum Təlim TV telekanalının görünmendere tikili ifirdi. Mağınızda mesele badarlaması. Biz bugün aldamasang savdan jürmeydi degen taqırıpta oy qozğap körmekpis. Şında da solayma savdada adaldıqtın orna qanşalıqta mağınızda. Al men bugünkü efirin qonaqtarmen özlerinizdi tanıştırıp öteyin. Bugünkü efirimizin qonağı İslam tanışı Erjan Bazarbegulı, sondayaq kəsipker bawrımız Janas Albayulı. Assalamu alaikum. Hoş geldinizler. Aleykümselam. Konuğular dolayı yaxşımı, amansızlarma? Allah'a şükür tamaşa. Savdağıday boldu jake. Ademi yaxşı. Şükür. Endi bugün taqırımız öte bir mağınızı taqırıptın göre boluptur. Aldanmasang savdan jürmeydi deydi. Endi ortada imamımız ülken kisi, ustaz oturgan men, öwel özüngüzden başsak dep oturmuz. Endi savda degen şında da osolayma endi. Aldanmasang savdan jürmeydi degen söz kançalık degen kadirgi кезде biz endi karapayım halk bolgandan keyin, tutunuşu bolgandan keyin özü bir tarazılardıñ ar jagında ne bolup atqanını köp baykay bermeymiz go. Arasında bir pısık adamlar bolmasa. Şında da osu bir kadirgi kezdegi savdada bir tarazıdan jew nemese aldau degen nerse kançalıkta bir asqıngan deuge bolat. Öte öjekti mesele. Bunu kança gasırdan beri aytıp kele jatarğan ängime negizinde ustazlarımız, imamlarımız kança eskertip jatır, başka da yerlerde aytılıp jatır. Bul jalpı aldau jalpı durus emes, jene savdañızdың berekesiniñ azayuına, jalpı tabısıñızdың жаңағы кер кетуіне ол әсер ететін нәрсе біріншіден. Жаңағы қазақта мынандай сөз бар ғой, сауда сақал сипағанша деп. Сол түсінікті жаңағы кері нәрсемен кіргізіп берген сияқты біздің осы санамызға. Мынау сауда алдамасаң жүрмейді, басқа болады, немесе өйтіп күн көре алмайсың, таразың бір жерін басып тұру керек, ана жерін құлап бұрап қою керек, бүйтіп қою керек. Жоқ, негізінде шын мәнісінде қазір керісінше тенденция сауда кәсіпте барынша адал, барынша түсінікті, барынша жаңағы прозрачный дейді ғой, жаңағы көріп отыратындай, барлығы біліп отыратындай ашық болғанын дұрыс деп түсінеміз. Бірақ әрине алдау жаңағы нәрселер ол бәрібір де әлі де болып жатыр. Бірақ Құдайға шүкір деп айтайық, аздап-аздап түзеліп келе жатыр жалпы. Бәріне болай топырақ шашамаймыз, адал істеп жатқандар да бар. Енді жалпы бір басынан анықтабасақ, жалпы шариғатта өзі сауданың өзінің орны қандай, оның өзі бір әдептері, бір шарттары бар ма? Енді бұл терең мәселе ғой, бірақ негізінен бастасақ. Ассаламу алейкум. Шынында сауда негізінде шарттарына келетін болсақ, бірінші шарт айырбас болу керек міндетті түрде. Яғни біреу келіп, өктемдік жасап, мынаны маған сат деп тартып алуға болмайды. Деп тартып алуға болмайды. Сауда емес. Міндет түрде айырбас нәрсе. Айырбастың да оның да шарты бар. Бұл құнды дүние болу керек. Яғни құны бар, оны кейін біреуге сата алатын. Біріншіден бұл енді ақша ғой, құны бар деп санаймыз. Ал енді құнсыз нәрселерге үш нәрсе жатады. Ол харам етілген шошқаның қандай да бір ағзасы, және харам етілген ішімдік мас қылатын. Және сол секілді үшіншісі бұл адамның денесі. Адам енді құрметті, жаратылыс болғандықтан сол адамның денесі құнсыз деп айтылғанымен бұл енді сатуға құнсыз болып саналады. Яғни құн қойылмайтын нәрсе. Осындай үш түрлі нәрседен сақ болса, сауданың негізгі шарттары, яғни айырбас, және ол екі жақтың риза болуы. Айырбастан бөлек екі жақтың риза болуы. Осы екі негізгі шарты бар сауданың. Енді риза болу деген жаңағы басында айтып кеткендей, мынау сізге 200 теңге, мына жылқыңды 200 теңгеге сат деген, ол енді жылқының бағасына сәйкес келмейді. Әдептері енді оның жаңағы негізгі харамға кірмеу ғой, харамға кірмеу. Өйткені мынау кім Абу Ханифаның шәкірті Абу Юсуфқа айтады екен. Мінез құлық, тақуалық жайында бір кітап жазбайсыз ба деп. Сонда айтады екен, мен сауда жайында кітап жаздым ғой деп. Бұл жауабы сауданы білсе, адам өмір сүру әдептерін білгендігі дейді. Себебі әрбір адам саудагер. Екеуміздің әңгімелесуіміздің өзі сауда. Сіз менен білімді саудалап жатсыз. Сол секілді әрбір қозғалысымыз сауда. Адамдардың барлығы саудагер. Сатушы болмаса да алушы. Сондықтан бұл сауда мәселесі адамдардың арасында араласу кезінде, мәміле кезінде сол мәмілені сақтап қалудың бір жолы десек болады. Себебі мен сізді алдап сатып кетсем, келесіде сіз менімен әміледе дұрыс болмайсыз. Қаншалықты маған күшіңіз, әліңіз жетпесе де, siz менімен мәміледе дұрыс болмайсыз, дұрыс дұғада болмайсыз. Енді осы басын басып кеткеннен кейін енді Ержан Асылден бір ары қарай бір нақты мәселені сұрағым келіп тұрды. Қазір енді әлеуметтік желі арқылы сауда жасау деген дүние бар ғой енді. Бұл жағдайда біздің қазір қоғамға дендеп кіріп жатқан маркетология деген дүние бар. Енді ол бір аса жаман дүние деп айта алмаймыз. Былай қарасаң бір сауданың тәсілі сияқты, сауданы өткізудің, адамдар тіпті қарапайым күнделікті сабағын өткізу, күнделікті сөзінің өзін сатудың бір жолдарын тауып жатыр ғой сол арқылы. Бірақ солар осы бір маркетологияның талаптары мен адамдарды алдаудың арасында бір аражік бар ма? Әлде кейде осы бір соны біз байқамай қаламыз. Енді маркетология деген аты әдемі ғой енді. Бірақ олардың барлығы бір дұрыс нәрсе бола бере ме? Әлде бір сонда да бір кейбір қулық сұмдықтарды болып кететін сияқты көрінеді. Шында солай ма, жоқ па дегендей ғой. Иә, нақтылап айтқанда бұл жерде маркетология шариғатқа қайшы емес пе деген сұрақ қой сонда. Енді маркетология бұл енді реклама жасау ғой. Иә. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір сөзінде айтады. Қияметтің белгілерінің бірі ақша көбейіп кетеді дейді. Және сауда көбейіп кетеді дейді. Сауда көбейетте, сауда жайында білім пайда болады дейді. Қияметтің бір белгілері. Енді бұл жерде бір жаңағыдай айта алмаймыз, мына нәрсені харам деп жатыр, немесе халал деп жатыр, немесе мубах деп жатыр. Бұл хадисте қияметтің бір белгісі деген сөз. Енді бұл бәлкім осыған қажеттілік туындайды. Дұрыс деген сөз. Иә, дұрыс деген. Бұл жерде нақты үкім айтып жатқан жоқ, бірақ сол жайында білім пайда болады деді. Сондықтан енді бұл неге деген кезде базарда отырып саудалау қазір қиын болып кетті. Мысалы, кешегі карантин кезінде базар жабылды. Бәлкім ол қажеттілік шығар деп ойлаймыз да. Сондықтан бұған нақты бір шариғи үкім айта алмаймыз. Маркетология болмайды деп, ол нәрсе және харам деп те айта алмаймыз. Себеп ол бір жарнамалап сатып беру. Алайда бұл жерде тыйым салынатын дүние, егер ол маркетологтың өзі сол нәрсені сатқысы келсе, бірақ ода өзінде жоқ. Міне, бұл жерде проблема пайда болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан келіп сұрайды бір кісі. Алла елшісі, мен бір нәрсені сатқым келеді, алайда ол менде жоқ дейді. Сатсам бола ма дейді, жоқ дейді. Ол нәрсе тыйым салынады дейді. Сіздің иелігіңізде болмайынша ол нәрсені сату тыйым салынады. Сондықтан сатқыңыз келсе, өз иелігіңізде бар нәрсе, немесе мысалы сіз бір нәрсені сатасыз, сізге сатып беру үшін жарнамалау ғана болды, одан артық емес. Ақыны тұтынушы тараптан емес, сізден алу керек болады ол кезде, яғни тауардың иесінен. Мысалы бір кітап немесе бір дәріс деп жатсыздар енді. Бұл нәрсеге де енді қажеттілік туындап жатыр ғой. Енді дәріске келген кезде Абу Ханифа рахимахулла өзінің баласына Фатиханы бір кісі үйреткен екен, бір ұстаз. Сол кезде мына Фатихамен енді қанша намаз оқиды, күніне 5 рет, әрбір ракағатында қанша намаз, қанша сауаптың барлығын ана ұстаз алып кететін болды ғой деп 80 динар берген екен да. Қараңыз, 80 динар. Енді былай айтқан кезде 80 динар ол үлкен состояние. Былай айтқан әр бір динар 4-7 грамм алтын деп есептесек, ол өте қомақты ақша. 100 динарыңыз 11 миллион теңге болады қазіргі теңгемен. Мен бұны айтқым келгені, Мауауи радиаллаһу анһу күніне 100 динар садақа беретін болған, соны есептеген кезде 11 миллион теңге екен. Жалпы білімді Абу Ханифа сатып алып тұр, ұстазға беру арқылы. Бұл жерде енді тыйым жоқ білімді сатуда. Бәрекелді. Енді сіздердің өміріңізде қалай жатыр? Енді карантин дегеннен, сауда дегеннен шығып жатыр ғой. Қазір көп жағдайда тек қана сол базарды алдамасаң саудаң жүрмейді деген тақырыпта көп жағдайда базардағы саудаға елестеуші еді ғой. Қазір енді осы әлеуметтік желідегі сауда барлығы осы ойымызға оралып жатыр. Сіздердің сауда саласында осы карантин келгелі қандай өзгерістер болып жатыр, қандай осы бір жаңалықтарды көріп жатсыздар, осы жаңағы мәселелер туындап жатқаны? Бұл енді біз қазір теориялық тұрғыдан негізі дұрыс емес деп айтып жатқанмен, практикалық тұрғыда сіздің күнделікті кездесіп жатқан оқиғаларыңыз бөлек болады ғой, сол туралы бірінші білсек. Иә, әрине, теория басқа, практика басқа. Кейде біліп тұрсақ та шалыспасатын жағдайлар болады, немесе жаңағы сауданың қызған сәтінде адам байқамай қалады, немесе ана ауыздан шығып та кетеді. Өйткені ойлаңыз, сіз күніне алдыңызға 100 адам келіп кетеді, сіз ана үйреніп қалғансыз, кәдімгі алып беріп, иә, жақсы, мықты, андай мындай деп сөйлеп үйреніп қалғансыз. Кейде болады, анау товарыңыз кішкене бұзылып тұр, немесе бір жері не істеп тұр, айтсам өтпей қала ма деген сияқты, ана шынайы бетпе-бет келген кезде O endi müldüm bölük bo'ladi. Ya sınaladi. Sol кезде siz qalay isteysiz sol narsa жалпы мынау карантин расминде бизди бир ерекше бир деңгейге бир басқаша деңгейге көтерді жалпы кәсіпкерлерді. Онлайн деген қаласақ та қаламасақ та сол нәрсеге бір кірдік. Өйткені барлық жер жабық, халық тұтынып тұр. Біз енді құрылыс саласында болған соң бізге хабарласып жаңағы құрылысын жасадық. Негізінде карантин құрылыс саласына өте жақсы оң әсерін берді. Өйткені бәрі үйде, бәрі бос, бәрі үйін жұмыс істеді. Забор салып, қора салып деген сияқты ол бәріне бүткіл қазақ елі біледі ол әңгімені. Содан енді жалпы онлайн деген саудаға көштік және де оны сұрастырып, оң жақ сол жағын қараған кезде жалпы дұрыс алдамай жаңағындай уақытлы сапасын айтып, әрине оның үстіне және онлайнда тағы мынандай нәрсе бар. Ол товардың түрін көрмейді. Сізге тек қана хабарласып тұр. Сізге айтады, жақсы ма дейді, мысалы, ағаш жақсы ма дейді. Сіз әрине жақсы деп айтасыз сатушы ретінде. Сосын бірақ өзде мынандай нәрсе болды ғой енді. Жалпы нарық бітіп тұрды. Бір неде тұрған жоқ, және де баға өсе берді. Мысалы, қараңыз, бұрын бәріне танымал 4x15, 6 метрлік деген ағаш болатын. Оның бәрін, 5x15 болатын. Содан оның бағасын ұстау үшін қалыңдығынан ақырын азайта бастады. 4x5 болды, 4 болды. 4x5 деген уже бізге стандарт сияқты болған. Негізі 5x15 болу керек. Енді келіп 3x8 болды қазір. Ойлаңыз, негізі сіздің үйіңіздің шатырыңыз сол нәрсе ұстайды балкалар. Сіз соны 5-ті қою керексіз қауіпсіздік ретінде, қардың несіне төтеп беру үшін. Ал енді анау енді бағаны ұстау үшін сол нәрсеге барды. Енді мақұл мына жағы ғой, енді былайынан да жей бастады. Енді 4x14 болған ағаш, өлеңіз. Бірақ бағаны ұстап тұрды, көріңізі. Енді кеп, біз енді нарық болған соң, жанымыздағы адамдар салыстырамыз ғой, ананы-күнанды. Сонда клиенттер кеп сұрайды, мұна ана жақта арзан сенден яқы қымбат. Түсіндіресің ол кезде. Үйсе, ар жақтағылар 3x6-ға көш кетіпті. Сондай нәрселер бар, сол үшін оны сіз телефоннан түсіндіру, оны жеткізу, ол енді бөлек әңгіме, оған жалпы қатты мән беру керек. Сонда бір көптеген өзгерістер бар дейсіз ғой, шында енді бұл ана адалдықты сақтау деген ол енді ауызша айтқан оңай болғанмен енді көзбе-көз келгенде іске келген кезде енді ол сатушының мақсаты сату ол шынында да оңай дүние емес. Енді жаңағы бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, адам өзінде жоқ нәрсені сатуға болмайды деген нәрсені. Енді осы жерде жарнама деген дүние шығады. Қазір енді әлеуметтік желі, онлайн сауда дегеннің бір ұшығы осы танымал адам, танымал блогерлерге келіп тіреледі. Олар енді ол толыққанда ол көзі көру мүмкін, көрмеу мүмкін, әртүрлі жағдайлар кездеседі. Сол кезде басқалардың дүниесін жарнамалауға тура келеді. Осы кезде оларға бір қойылатын бір шарттар, бір жолды көрсете аламыз. Енді былай қарасаң, ол да сатып жатыр. Бірақ оның ешқайсысы оның қолдағы нәрсе емес, негізі ол сатушы емес, бірақ жарнамалап беріп жатыр да басқалардың. Бұл қалай болады шариғатта? Жалпы негізі жарнамалау айтқанымыздай, бұл негізгі тыйым жоқ ол нәрсеге. Тыйым жоқ. Бірақ бізде шариғатта сәлем саудасы деген бар. Сәлем біздің қазіргі тілмен айтқанда заказ. Ол жерде сипат айтылу керек. Түсі, материалы және де размері. Жаңа бауырымыз айтқандай размер. Ол нәрсе маңызды. Осы үш түрлі. 5-15-3-8-3 түрлі сипаттамасын тұтынушы айтады. Содан кейін сатушы сол сипаттамамен алып келу керек болады. Бірақ ол жерде жаңағы түсінің өзгеріп кетуі, аздап өзгеруі, ол енді ол жерде жағдайға қаралады, қатты ол талапқа жатпайды. Себебі ағашқа күн түсет деген секілді, сол секілді мәселелер бар енді. Ағаштың түсі ағаштың түсіне ұқсаса болды. Ол баста жаңадан ол кесілгенде ол ақшыл болады, одан кейін сарғыш болады, сол секілді нәрселер ғой. Яғни осындай сипаттамалары сай болса, бұл нәрседе тұрған еш нәрсе жоқ. Бірақ жарнамалаушы адам тұтынушыдан ешқандай қаражат алмауы керек. Оған дейін? Иә. Жарнамалаушы тек қана сатушыдан негізгі тауардың иесінен алу керек қаражатты. Яғни өзінің қызметі үшін қаражатты тауардың иесінен алса, ода тұрған еш нәрсе жоқ. Ал енді бұл кісі жарнамалап жүріп, мына нәрсе жақсы өтімді екен, мен былай қулыққа басайын деп басқа парақшасынан жарнамалап, мына кісіден таныспыз ғой, мынаншадан бересің ба деп жаңағы өзінде жоқ кезде сатып жіберетін болса, бұл нәрсе тыйым болады. Себебі ол сатушыға да нұқсан, екіншіден сол тауарды ол сатып ақшасын алып қойғаннан кейін жәкеңе барған кезде ол тауар 3x8 болып қалды, жаңағы 3x4 болып қалды, содан кейін бұл өтірікші болады. Яғни бұл өтірік араласып жоқ нәрсені сату болып саналады. Енді тағы осы жерде бір сұрақ туындайды, нақты осы кеп тұрған кезде сұрақ берейін. Реализация деген нәрсе бар ғой, яғни бір әзірге ақшасын бірден төлемей, бір затты алып, өткізу. Одан кейін түскен ақшадан жаңағы белгілі бір бөлігін жаңағы тауардың иесіне беру. Мысалы, яғни ортада адамдар делдал адамдар болады да, негізгі өзі бір өндіріп жатқан адамдар бар, мына сатушы адам бар, сатушы адам одан өндірістен алады. Бір белгілі бір затты, айталық бір картошканы бірдеңені алады, бірақ әлі ақшасын бермейді. Өйткені бірінші сатып алайын дейді, алатын нәрсе жоқ, бұл жақтан беруге келіседі. Сөйтіп бұл жаққа сатып болғаннан кейін барып, түскен пайданың негізгі өзіне хақылы ақшасын ана жаққа қайтарады, үстіндегі пайдасын алып қалады. Бұл қаншалықты дұрыс? Жалпы бұл нәрсе шариғатта құпталады, ешқандай қарсылық жоқ. Бұл мынау Ибн Сирин, қателеспесем, Ибн Сирин өзінің өзі өте кедей болады, содан үлкен бір май сатып алады, сол майды сатпақ болып жатқан кезде жаңағы тұтынушыға берер кезде ішін қараса тышқандыр. Сөйтеді жаңағы майдың барлығын төгіп жібереді. Сөйтеді қатты қарызға, үлкен қарызға батып қалады. Сол кезде адамдар айтады оған: сіз жаңағы мүліктің өзі сіздікі емес, қарызға келген нәрсе. Ана тышқанды алып тастап бұлай сатып жіберсеңіз еш нәрсе етпейтін еді ғой дейді. Сонда жоқ, бұл нәрсе Алланың алдында харам, мен оны сата алмаймын дейді. Жалпы бұл суретте бізге қазіргі жағдайға байланысты жаңағы майды ол подреализация алып, сатпақ болды. Бірақ осындай банкротқа ұшыраған жағдай болды. Бірақ енді барлық адам ондай жағдайға түседі деген сөз емес. Бірақ яғни ол ондай тәуекелге баруда тұрған ештеңе жоқ деген сөз ғой. Еш нәрсе жоқ ондай тәуекелге барғанда. Бәрекелді. Сіздің басыңыз ондай жағдай болған жоқ па? Сіз өзі саудан бастап деген сияқты. Жалпы осы енді ақыры сауда туралы болып жатыр ғой. Бізде енді жаңа алдамасаң саудаң жүрмейді деген нәрсе қазір қазақтың қай-қайсысы болса да байып кетуді, тез арада байып кетуді ойлайды ғой енді. Оған енді әртүрлі жолдарды іздестіреді. Әлеуметтік желі арқылы, басқа арқылы. Бірақ түптеп келген кезде барлығы сол саудаға тіреледі. Енді саудаға тірелгеннен кейін міндетті түрде сенің сұмдық тіркелушің болу керек деп ойлайды, немесе бір сұмдық салатын көп ақшаң болу керек деп ойлайды, немесе жаңағындай адамдармен жаңағы тіл табысқан кезде бір алдап сулап мақтап отырып өткізу керек, әйтпесе ондай пысық болмасаң шынымен жаңағы дүниең өтпейді, байымайтын деп есептейді. Енді біз енді сізді осы бағдарлама шақырып жатқан себебіміз, сізді белгілі бір деңгейде саудагер ретінде танимыз, жаңағы сіз өзіңіз осы қазақылықтың, адалдықтың жолын ұстануға тырысасыз. Бұндай жағдайда қандай тәсілдер қолданасыз? Алданбасаңыз, пысықтық танытпасаңыз деген сияқты. Ол қалай баюға болады, бір қандай тәсілдері бар деген. Ағадан да қазір болашақты сұрармыз ол сұрақты, бірақ енді өзіңіз қолданған бір лайфхактармен бөліссеңіз, біздің де байығымыз келеді дегендей. Жалпы бабаларымыздан қалған жақсы бір сөз бар. Егер бай болғың келсе, әуелі санаңды байтып ал, серім деп нелерінде келеді ғой, білесіз ғой. Сол сияқты мынандай нәрселер бар. Жомарт болу үшін ақшаң көп болу шарт емес. Және де бай болу үшін де бір белгілі бір деңгейде планкін қойып, мен сол кезде ғана баймын деп емес, адам қанағат етіп, және де сол қабілеттер бойында бар болса, ол бай адам. Оны қолындағы бүткіл несін алып алсаңыз да, ол ертең бәрі байып кетеді. Мысалы, атақты қателеспесем, Стив Джобсты, әлде Билл Гейтстің ба, айтқан сөзі бар. Менің бүткіл нәрсем байлығымды алып алсаң да, командамды қалдырсаң болды, мен арғыр мен тура осындай одан да жоғары деңгейге шығып аламын деген. Өйткені адам өзінде бар, өзінде болған кезде адам еш нәрседен қорқпайды. Өйткені оның бүткіл қыр-сырын біледі. Өйткені ол маман, кәдімгі кез келген сала, ол мысалы мына жерде тастап, мына жерден бүткіл нәрсесін алып алсаңыз да, ертең басқа қалаға барса, дымы жоқ болса да, сол жердің несін бірден игеріп алады. Сол негізгі құралдар өз бойында болса дейді. Әрине, адам өзінде болу керек негізінде. Сол кезде ол жаңағы пайда табады негізінде. Пайдаға шығу, алдауға неге мұқтаж болмайды дейді ғой. Алдау енді өте төменгі деңгей ғой. Сосын сол деңгейде тұрған соң адам сөйтіп ойлайды, мен алдаймын, сосын ғана табам. Болмасам, жемесең қайдан бай боласың деген сияқты нәрселер бар ғой, кәдімгі жеу деп кәдімгі түсінеді. Және де ондай бір қызық не бар, кезінде мен халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істеген, соған жұмысқа кірген. Сол кезде кірсем, адамдар айтады, сұрайды ғой жаңағы жағдай сұрасып, қалай бірдеңе бар ма деген сияқты, жейсің ба деген тағам айтады да. Сен сонда жүріп отырсаң неге жемейсің деп, соншалықты деңгейге түсінік кіріп кеткенде, алдау деген түсінік. Енді ол енді Құдай сақтасын, өте жалпы дұрыс емес, бірақ алдамайда Құдайға шүкір, кәсібін дөңгелетіп, неше есеге көбейтіп жатқанда жақсы кәсіпкерлер бар. Болады жалпы кәсіпті. Былай деген жақсы айтып Xudoyga shukr. Durib Allah bereketini versin. Yani Allah Taala öz adallıkka bereke beredi qoy. Ulkan rahmet öte жақсы айтып жатсыз. Endi келесі сұрақты өзіңізге қойсам деп отырмын. Endi қазір көптеген сауалдар туындайды. Осы сауда деген нәрсе өте қазір қызық. Біз енді мұсылманшылық, қазақылық десек те, ақыретке қатысы емес, дүниеге қатысты сұрағымыз өте көп қой. Сол дейтін соған қатысты тақырып болса да көрермендердің сауалы да басқасы да көбейіп жатады. Қазір енді карантиннің бір пайдасы десек те болады, қазақ қоғамына акция деген нәрсе еніп келе жатқан сияқты ақырын-ақырын. Енді ол бір бүкіл Қазақстанда толық белең алып деуге келмейді, бірақ дегенмен бір енді еніп келе жатқаны байқалады. Осы кезде басын ашып бізді көріп жатқан көрермендер болса, бір алдын алып сізбен ақылдасып алсақ, жалпы бұл акция деген нәрсенің үкімі қалай? Бұған енді айналысуға бола ма? Бұл қарап отырсаң, бір баюдың жеңіл түрі сияқты ғой әйтеуір. Бір ақшаң сақ қоясың, ол өсе беретін сияқты, үлес сатып алсаң, ол қайтадан жағы байгенде қайтарасың деген сияқты. Бұл қаншалықты дұрыс? Иә, бұл үлескер болу ғой, бір белгілі бір компанияның үлескері болу акциясын сатып алу арқылы. Бұл дегеніңіз жалпы шариғатымызда негізі біз осы саланы, сауда, шариғаттағы қаржы мәселелерін зерттедік, сонда бірақ қазіргі қоғамға сол нәрсені жеткізіп бере алмай жатырмыз. Бәлкім ол қоғамға қызық болмай жатыр ма? Себебі бұл акция деген бізде мұдараба деген жүйе бар. Немесе ширка дейді жаңа. Бұл мұдараба деген қаражатты сіздің бизнесіңізге мен құямын. Сіз бизнесіңізді ары қарай дөңгелетесіз. Сол арқылы мен сіздің жаңағы бизнесіңізден пайдасынан екеуміз бөлісіп отырамыз. Алайда сіз банкрот болмаңыз әрине. Болған жағдайда мен ана салған ақшамды талап етпеймін. Неге десеңіз, риск екі жаққа да ортақ болады. Енді осы нәрсе негізі жаңағы акцияны сатып алу, ол кісінің серіктесі болуға жатады. Мен акцияны сатып алу арқылы сіздің бизнесіңізге қаражат құйдым деген сөз. Осы нәрсеге шариғатымыз еш қайшылық білдірмейді бұл нәрсені. Негізі қазір біздің мұсылман бауырларымыз жан-жақты дамуға тырысу керек. Неге мұсылмандар тек тұтынушы ретінде қалып қою керек? Неге олар өндіруші тарапқа қарай өтпейді? Өндіруші тарапқа қарай өту керек. Жаңағыдай рискті әрдайым өз мойнына ала білу керек. Бұл нәрседе жаңағыдай Абдурахман ибн Ауфтың өзі жаңағы Мединаға көшіп барған кезде оған жаңағы бір сахабаны бекітіп береді, бай сахабаны, осыған қолдау көрсет, осыған жаңағыдай үйіңді бер деген кезде, жоқ, маған еш нәрсе керек емес, маған базарды көрсет деді. Міне, сол өзінің мойнына жаңағыдай өз терісін өзі иледі да. Осы нәрсеге мұсылмандар үйрену керек. Қандай сала болмасын, барлық саланы имамдарға жолығыңыздар. Қазір сауатты имамдарымыз өте көп. Жолығып осы мәселелерді сұрасаңыздар, бұл нәрселер негізі шариғатымызда қарастырылған. Бәрекелді, үлкен рахмет. Шында да алла разы болсын. Енді шында да осы бір кәсіпке кірісіп ақша табу жолында бір әртүрлі амалдарды іздестіріп жүрген мұсылман бауырларымызға, жалпы барша қазақтарға осы жауабыңыз өте пайдалы болады деген сенімдеміз. Енді келесі бір сауалды өзіңізге қойсам, енді мына қазір дағдарыс кезеңі кәсіпкерлердің мүмкіндік кезеңі деп жатады ғой, енді олардың бір байитын басқасы деген сияқты. Бір аты есімде жоқ, дағдарыстан аман есен өте жақсы шыққан бір кісінің айтқан сөзі бар екен. Ол кісінің кітабында жазылған, тұлғаның атын есіме түсіре алмай тұрмын. Белгілі бір принциптерді білу ұзақ көптеген жыл жұмыс істеудің орнын алмастырады деп айтады дейді. Яғни нақты принциптерді білу ұзақ жыл жұмыс істеуді алмастырады дейді. Енді кез келген кәсіп негізі принциптерге тұрады деген түсінік бар. Бұл қаншалықты рас? Сіздің кәсібіңізде қандай принциптер бар? Айта отырсаңыз. Жалпыға ортақ принциптер, кәсіпте де сол нәрселер бар. Ол тұрақтылық, үнемі даму және де жүйе. Осы нәрселер болған кезде, яғни тұрақтылық дегенде кәсіпорынның басшысы ретінде өзіңіз тұрақты болсаңыз, сіздің екі принцип біріңізге қарама-қарсы сияқты көрінеді, ол тұрақтылық және үнемі даму деген. Ол тұрақты нәрсе қалай дамып тұрады деген сияқты. Тұрақтылық, мысалы, сіз жұмысшыдан кемінде 10 минут бұрын жұмыста отыруыңыз. Мысалы, тұрақты түрде. Өйткені ол біледі сіз кешікпейтініңізді. мысалы бәріміз біреудің де қоласын істеп көрдік, немесе біздің де қоласымыз адамдар істеді, білесіз. Адамдардың психологиясын түсінесіз. Өйткені сіздің қолыңыздың астында жұмыс істеушілердің өзі сізді біліп алады бірнеше уақыттан кейін. Бүгін келеді, жексен бүгін келмейді, арғы күні қонаққа барады, немесе қонақтан кейін ертең таңертең шықпай қалады, түсте шығады десе, ол уже тұрақтылық бұзылған кезде жұмыс соншақты болмайды. Яғни жүйе бұзылады. Одан кейін даму деген не нәрсе дегенде, мысалы бізде бұрын азық-түлік дүкені болды. Азық-түлік дүкені кезінде бәріңіз білесіздер, кішкентай киосктардан басталған. Содан кейін ол сәл үлкейді, тағы үлкейді, қазір үлкен супермаркетке айналды. Бізде біз сол деңгейде тұрып, киосктан ақырын-ақырын осылай сатылай көтерілдік. Біздің тура қарама-қарсымызда, болмаса басқа жағымызда дүкендер болды, сол нәрсе де қалды. Ақырын-ақырын анау дамымағандықтан анау нәрсе ең соңында неден шығады ғой, ойыннан шығады ғой. Билл Гейтстің тамаша сөзі бар, сауда деген аз қағидалардан тұратын қызықты ойын деген ғой. Осы ойынды біліп алсаңыз, ойнай бересіз ғой. Жақсы, жақсы, үлкен рахмет, өте жақсы екен. Енді бізге хабарласып жатқан көрермендеріміз де бар. Олардың да сауалына кезек беріп отырайық. Біздің қазір WhatsApp желісіне хабарласып жатқан бір сұрақпен бөлсек. Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Кафелерде даяшылардың қызмет көрсету ақы ретінде тамақ ақысына 10% қосып тұтынушылардан алады. Осы туралы шариғатымыз не айтады дейді? Бұл жалпы шариғатымызда бұл нәрсе тыйым салынбайды. Бізде пайыз деген сөзден қорқамыз. Негізгі харам нәрсе пайыз емес қой. Мен сізге 100 теңге беріп 110 теңге, немесе 100 теңгенің 10%-ын қосымша алатын болсам, міне бұл харам нәрсе. Яғни ауадан шыққан пайыз. Былай айтқан кезде мен сізге берген ақымды қайтадан артығымен алуым. Осы нәрсе харам. Ал енді жалпы қызмет көрсету кезінде алдын ала көрсетіледі қызмет көрсетуші персоналға мынандай пайызы көрсетілген бағадан артық көрсетіледі. Яғни бұл жерде тұрған ешқандай проблема жоқ. Бұл еңбегінің ақысы ғой. Еңбегінің ақысы. Былай айтқан кезде бұл кісіден ағаш алып, сосын грузчикке тағы да бір 2000 теңге төлеп көлігіңізге жеткіздіріп алу секілді ғой. Бұл айтқан кезде бұл кісінің жұмысы сату, дәл сол секілді ресторанның қызметі сізге тамақты сату, ал енді сол тамақты сіздің алдыңызға алып кеп берген үшін 10% тағы да төлейсіз деген сөз ғой. Бәрекелді. Үлкен рахмет. Енді мұнда тағы бір сауал келіпті. Ол сауал енді сізге сізден сұрауымыз керек сияқты. Енді практикалық түрде бұны сезініп жүрген адам болу керек. Үшеумізге қарағанда алдамасаң, тауардың кемшілігін жасырмай айтып берсең, саудаң берекелі болады дегенді естідім дейді. Береке деген қалай болады сонда дейді? Береке деген өзіңіз жан дүниеңізбен, тұла бойыңызбен бір сезініп көрдіңіз ба, соны айтып бере аласыз? Бізде құрылыста мынандай нәрсе бар. Жалпы саудада адал болған кезде кәсіпкер немесе сатушы, оны сатып алушы, тұтынушы түсінеді, сезеді негізінде. Сөзіңізден біліп қояды, немесе жаңа тауарыңыздан біліп қояды. Ертеңгі үйіне барғаннан кейін ашқан кезде назат онда емес болып шықса, ол жаңағы ішінде күмән туындап, немесе көңіл толмағандықтан келесі жол сізге бармай қояды. Ал егер сіз барынша адал болсаңыз, ол соны біліп, керісінше сізге еркесе келеді. Бұның бір қызық бір мысалы болған, бір кісі үй бастапты. Оны біз білмейміз. Адам бізге алдымызға келген кезде айтпайды ғой, мен үй бастадым, үлкен фирма бастадым деп. Мақұл келді, алды, ағашын алды. Шынымен біз тапсырыс қабылдадық. Барып, Алматыдан барып, қайтын жаңа несін беріп атырмыз, апарып жеткізуге. Сөйтсек, ана ағашына құны түсіп кетіпті. Бір сол заманда бір 50-60 теңге, ол үлкен ақша болатын. Бұдан бір 10 жылдың ар жағында. Содан жаңағы ақшаны қайтарып бердік иесіне. Бермесек те біздің хақымыз, өйткені ол келісіп тұр бағаға, біз басынан келіскенбіз. Ана кісілер де айтып тұр, ол негізі ондай емес, қазір бізге сондай арзан ағаш келіп қалды, сіздерге бере салайық деп тұр. Сонда жоқ қой, құрсын, ақысы ғой, неғымай қойық деп жаңағы беріп едік. Ана кісінің соншалықты бізге риза болғаннан бүткіл үйін бір жыл бойы бізден салды. Не керек бізге келеді, басқа жерге бармайды. Туысқандарын алып келеді, көршілерін алып келеді, бүткіл ауылмен келеді дегендей ғой. Сол сияқты сіз сондай бір рет жақсылықпен, адалдылықпен танылсаңыз, сіз одан ары дами бересіз, өсе бересіз, және де оны ел білет жалпы. Мүмкін Алла Тағала сізді сөйтіп жариялап қояды, білдіріп қояды. Осы мәселеде біз сауда бабын оқып жатқан кезде сауда тақырыбын ұстазымыз айтады, жаңағы алманың шірігі болса да, помидордың шірігі болса да, оны бермеді. Сонда ұстазға айтамыз, ұстаз қалай айналамыздағылардың бәрі барлығын дымын қалдырмай сатып жібереді. Біз сонда шірегін алып қаламыз ба деді. Сонда ана кісінің айтқаны, сіз бір күнде 100 адамға помидор сатасыз. 100 адам таза помидор алып кетеді, үйіне барған кезде таза екеніне көз жетеді дейді. Ана кісіден 100 адам алып кетеді, 100 адам оған қайтып бармайды дейді келесіде. Сіз 5 жыл өтеді дейді, 5 жылда күніне 100-200 тұрақты клиентіңіз болады дейді. Сонда сіздің помидорыңыз шіріп үлгермейді дейді. Сонда сауданың берекесі болады дегені, бізде мақсат деген нәрсе бар ғой. Сонда шариғатымызда айтады, мақсат бұл ұзаққа жаңағыдай жемісін беретін нәрсе болу керек. Ұзақ уақыт бойы жемісін беретін нәрсе. Оған дәлел пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Белгілерде солып тұр ғой. Қияметтің түсіп келе жатқанын көріп тұрсаңдар да жеміс ағашын егіңдер дейді. Жеміс ағашы ол ұзақ уақыт пайда беретін нәрсе ғой. Тіпті қияметтің түсіп келе жатқанын көріп тұрсаңдар да дейді. Қараңызшы. Сонда бұл кісі қиямет келіп қалды, мынаның бәрін өткізіп бітірейін деген секілді нәрсе жоқ. Бұл ұзақ уақыт бойы пайда көру. Әзер ұзақ жақсылық болатын, түбінде ұзақ уақыт жақсылық әкеп тұратын нәрсеге қарай қадамды себер көрік дейді. Яғни мұсылманның мақсаты осындай нәрседе болу керек. Бәрекелді, өтте жақсы сөз айттыңыз. Енді бізге енді сұрақ қойып жатқан көрермендеріміз көп. Бірте-бірте соларға кірсейік. Арақ, спиртті ішімдіктер сатпаса сауда жүрмейді, табыс болмайды дейді. Алла адал сауда жүргізсең, ризығыңды мол етем деп тұр. Сонда біз кімді алдап жүрміз дейді. Алла саласы. Бұл сұрақтан көріп жүрміз. Шынында менің бір досым жаңағыдай дүкен ашты, арақ сатпайды, өзі намазхан, өзі медреседе менімен бірге оқыған. Содан 2 ай 3 ай тек ақша салып жатыр, пайда көрмей жатыр. Содан айналасында бірнеше дүкендер бар да, жаңағыдай арақ шарабымен сатып алушы нан алып қосымша темекісін де алып кетеді, нан алып қосымша арағын да алып кетеді. Яғни барлығы бар дүкенге барып жатыр да. Содан ана кісі біраз саудалады, содан кейін мына жерде дүкенім жұмыс жасамайды екен ғой деді. Қараңыз, сөзді қараңыз, мына жерде. Мәселе соның орнында болып тұрды. Бәлкім сондай арақ шарап сатылмайтын жерден ашылу керек шығар. Содан кейін оның енді бір қызығы, содан 3 жыл өткеннен кейін үлкен супермаркет ашты. Қазір жүргізіп отыр, дөңгелетіп отыр. Жаңағы супермаркетте фуралармен тауар апарады, былай айтқан кезде. Сонда кімді алдап отыр деген кезде біз амалын табуымыз керек. Абдуррахман ибн Ауфқа пайғамбар саллаллаху алейхи салям 2 динар береді, бір қой алып келді. Баратта бір қой 2 динарын қайтып береді. Сол кезде не істедің деген кезде, 1 динарға қой сатып алдым, оны 2 динарға саттым, қайтадан 1 динарға қой сатып алдым, содан 2 динар қалды дейді. Но сіздің 2 динарыңыз, но қой дейді. Сонда Алла елшісі, Алла мен ант етейін дейді, сен топырақ сатсаң да пайдаға екен елесің. Қараңызшы, жаңа бауырымыз айтып кетті, адамда қабілет болу керек, сату қабілеті. Болмаса оны дамыту керек. Былай айтқан кезде мынау, не дейді, не в кофе дело деген бір кітап бар ғой, білесіздер. Сонда енді жаңа кофе сататын жердің атын айтпай қойын, жарнама болмасын. Сонда мәселе кофеде емес, кофені қалай бергеніңізде деп тұр да, кітаптың негізгі идеясы. Сол үшін Абдуррахман ибн Ауф, жаңа айттық қой, күніне 100 динар садаға беретіндей деңгейге жетті да. Дүниеден өткен кезде 370 бәдірлік сахабаның отбасына 300 динардан қалдырып кетті. 300 динар дегеніңіз ол 42 миллион теңге. 370 отбасыға 42 миллион теңгеден тастап кетті да, дүниеден өткен кезде. Содан кейін мерас қорларына оның дүниесін бөлген кезде, ондай санды санап көрмеген да араптар. Сөйтіп, үлкен табақ алып, мерас қорларына жаңағының дүниесін табақпен теңгелерді бөліп берген екен да. Саған бір табақ, саған бір табақ, саған. Міне, енді мен сізге бұны не үшін айтып жатырмын, тақырыптан ауытқыған жоқпын. Егер амалын тапсаңыз, Абдуррахман ибн Ауф секілді боласыз. Ол заман арақ шараптың қатты дамыған заман еді. Былай қарасаңыз, бұл жаңағы неге де келетін сияқты, жаңағы принцип деген нәрсеге де келетін сияқты. Яғни адам өзінің сол қандай кәсіп бастаса да адал болам деген принципінде тұрса, ол әлбетте басында бір кедергілерге тап болады, бірақ сол принципіне адал болған сайын түбінде үлкен жетістіктерге, үлкен бір пайдаға кенелетіні сөзсіз. Бірақ оны бір шыдап беру керек қой енді. Anca boğundu da basında çıtap beruge zaten. Endi bizge tağa da xabar tutgan köptegen kölemlerimiz bar. Barlığına javob beruge ulgurge tirsayiq. Kredit alıp kasb bastawga bolama deydi Almaty oblasyndan qabarlasyp otyr. Kreditten köri investor taup kasb bastagan jaxsırak da. Sosun bizdiki, ya bizdiň qanımızda bir aristokratlyk ne bar da? Minez bar. Nege deseniz, ya bizdiň kemimiz bir 100 қой болды ғой ең жаңағыдай кедейімізде. Сондықтан жаңа бірден сондай бір мал мүлікке ие болғымыз келеді. Есептеп көреміз, бизнес модельге саламыз, бизнесіміздің жаңағы қаражатын. Салған кезде бізде жылына 100 миллион теңге алып келу керек жаңағы бизнесіміз. О, не деген ақша? Дейміз да, Жәкеңмен 100 миллион теңгені бөлісуге қызғанамыз, әлі қолыңызда жоқ. Көрдіңіз бе? Ал Жәкең оған инвестиция салса, сізге 50 миллион немесе 60 миллион тиеді, қалған 40 миллион бұл жаққа кетіп қалады. Жоқ, 40 миллионды біз қызғанамыз да, ол нәрсе дұрыс емес деп ойлаймын. Бізді құртатын мынандай сөз сияқты, бізде қай кездерген енді ол кәсіпке байланысты болсын, немесе бір жақсы нәрсені бастауға қатысты нәрсе болсын, барлығында айтатын бір сөзіміз бар ғой. Оны істегеннен кейін дұрыстап істеу керек, болмаса істемеу керек дейміз да. Істемей жүре береміз. Сол сияқты сол нәрсе бізді алдап қоятын сияқты. Шынында да, яғни амалын қарастырса табуға болады ғой. Ол енді кредит деген нәрседе жаңа принцип дегеннен тұрады. Ол былай қарасаң 10 жыл несие алып қарызға батып жүріп 10 жылдан кейін қарыз алып дұрыс емес екенін түсініп жатқан кәсіпкерлер бар. Сол 10 жылдық уақытты жұмсағанша одан да жаңа принцип ретінде түсініп, мен не болса да осы бір артық пайызға, артық несиеге жоламайын деген принципте болса, адам адалдыққа оңай жолмен жететін сияқты. Әрине, енді мынау кешірім сұраймын, көрерменден де кешірім сұраймын. Неге десеңіз, ол кісінің жүрегіне қазір ауыр тиіп жатыр. Шыны керек. Кім береді қазір ақшаны біреу деп ойлайды. Бұлар басынан өтпегеннен кейін мына жерде шеу отырып алып талқылап жатыр деп айтуы мүмкін. Бірақ негізгі жаңағы сіз айтқандай принципті негіз ұстанса, бір күні менде сондай оқиға болды. Бір жерге жаңағыдай қаражат қарыз болдым, содан қаражатты қайтаруым керек сол күні. Сөйтіп не істеймін деп амалын іздеп отырған кезде бірде центр кредиттен звондайды. Сізге 3 миллион теңгеден 7 миллион теңгеге дейін мынандай пайызбен қарызға ақша береміз дейді. Қазір күліп отырмыз ғой, мен сол кезде бірден жыладым. Көзіме жас алдым. Я Аллахым, мені мынандай жағдайға түсіре көрмеш. Неге? Бірінші маған кім көмекке келді? Банк келді. Көрдіңіз бе? Шайтан қалай жұмыс жасайтын көрдіңіз бе? Бірінші сол. Ол адамның шынында деңгейіне байланысты. Мен бәлкім сол кезде тақуалығым өте түсіп кеткен шығар. Иә. Маған бірінші көмекке банк келді. Сөйтіп, ертесіне таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін жалақы әшейінде 30-ына түсетін 18-лігін түсіп тұрды. Сөйтіп, әлгі кісіден қарызымнан құтылып кеттім. Сол кезде көзіме жасалып дұға еттім да Алла Тағаладан. Шынында Алла Тағаладан дұға етуден ұялмау керек. Біз уақыт таппаймыз, тіпті дұға етудің өзіне ерініп жатамыз. Біліп қойыңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты: кімге Алла дұға етуді нәсіп етсе, міндетті түрде оның жауабын нәсіп еткендігі дейді. Қараңыз. Сонда кейде біз молдекеңдер дұға етіп атса, әй, тезірек әмин десе болады ғой. Дұға ету нәсіп етпеген адамда. Көрдіңіз ба? Сол үшін осы нәрсеге қарай тырысу керек. Сіз қанша дұға етсеңіз де, ойыңызда басқа нәрселер, шынайы дұға ету деңгейіне жете алмай жатсыз. Осы нәрсені еске алу керек. Мұсылманның қаруы банк емес, ол дұға. Бәрекелді. Осындай десек. Бәрекелді. Ол өте жақсы айттыңыз шынында да. Келесі бір сұрағымыз кеп тұр екен, бұл енді өте бір маңызды сұрақ сияқты. Ассалаумағалейкум, шариғатта саудада пайда табу үшін қанша процент қосуға болады? Қазіргі уақытта халықтың көзі ашық қой. Базарға келгенде аралап шығады, жағдайына қарай саудаласып алып жатады. Бірақ үйіне барғанда екінші адамға алған товарын стандартқа келмегенін біліп тұрса да, сатушыға жала-жаба сауды оңай көретіндер бар. Сатушылар ашығын айтады, өйткені конкуренттігін өте көп. Товар өту үшін еңбектенеді ғой. Әрине тұтынушылар жан-жақты болу керек, ешкімде-ешкім қинамайды. Рахмет, Ержан, Алматы облысы дейді. Яғни, товардың үстінен қосатын бағаны айтып тұрған сияқты. Бұл негізі мынау ислам ғұламаларының құзырында әртүрлі пікірлер бар, бірақ мынау біз ханафи мазхабында ешбір шектеу жоқ бұл нәрсеге. Бірге бір қосу керек, немесе 10%, 5% деген жоқ. Кейбір мазхабтарда бар, 50%-дан аспау керек. Негізі өз себестоимостан 50%-ға аспау керек дейді. Бірақ ханафи мазхабында ешбір шек жоқ. Бірақ осы шекті бір нәрсемен ғана шектеген. Ол қандай? Дефицит болып жатқан товарды анау жақтан границадан немесе Алматы қаласына кірмей тұрып жаңағы мысалы ағаш жетпей жатыр, бестік, ә, пятерка дейді, енді қазір 3/8 деп айтайық, 3/8 ағаш жетпей жатыр. Мына жақтан Шымкент жақтан келе жатқан естіді. Барып жаңағы қордайдан бір жерден тұрып тоқтатып, оны мынаншадан жаңағыдай алып алайын мен сенен осы тауарды. Сен не қыласың, осы жерден ана жаққа дейін бензин құртып не қыласың, қайта бер, осы жерден алып кетемін өз көлігіммен деп алып кетіп, мына жаққа дефицит болып жатқандықтан алып келіп оны аса қымбат бағаға сату. Ұзай бағаға сатуға. Иә, бұл нәрсе шариғатымызда харам етілген. Нәрселер. Бәрекелді. Өте жақсы жауап болды. Енді мында бір сұрақты сізге қойсақ деп отырмын. Нәпсіге беріліп ашуланып қоямын. Өтірік айтып алдап қоямын. Шыдам жетіспейді, не істеймін? Сол себептен қыздардан жолым болмайды дейді. Мәселен. Бұл кәсіпкерлерге қойылған сұрақ деген. Енді бұл тек қана қыздар емес, бұл енді жаңағы ағамыз айтқандай сауда деген барлық нәрсеге қатысты нәрсе ғой енді сол. Шыдам жетіспейді, не істеймін деп отыр ғой. Өтірік айтпауға, алдап қоймауға шыдам жетіспейді дейді. Сіз енді жаңағы сауда деген ең қызып тұрған, адамның өтірік айтқысы келетін, алдап тұрғысы келетін, саудасын тезірек бір затын өткізгісі келетін жер ғой. Сіз өзіңіз қалай тәрбиеледіңіз, сонымен бөліссеңіз деп отырғаным ғой. Бұл кісіге бір жеңілдірек болар. Негізінде ұстаздарымыздан естіген хадис бар ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан айтады, таңертең тұрғанда адам сауда басталады дейді ғой. Сондай хадис бар ғой, меке жаңағы. Енді менің естімегенім көп. Жалпы мысалы сіз уже тұрдыңыз, сауда былай айтқанда сауап немесе күнәнің саудасына түстіңіз ғой, таңертеңнен бастап. Ұйқыңыздан тұрдыңыз, бастадыңыз, содан апыр-топыр жаңағы қалай шығып кетесіз? Аллаға тәуекел етіп үйден жаңа шыққанда да сіз шын ниетпен шықтыңыз ба, басқа ма? Саудада да жаңағы қандай адаммен қарым-қатынас жасағанда да. Сосын адам енді жаңа даму керек дедік қой, дамудың ішінде негізі 4 түрлі даму бар. Біз қазір көбіне IQ-ға мән бергенбіз, IQ-ға. Ол интеллектуалдық даму. Енді EQ деген нәрсе бар, эмоционалдық даму. Одан кейін SQ бар, рухани даму. Енді тағы PQ бар. Физикалық даму. Енді осы төртеуі бірдей болған кезде, мына колесо жизни дейді, сол төртеуі бірдей айналған кезде сіз жақсы боласыз, жақсы дамисыз, және де прогрессивті боласыз. Ал бұл нәрсе сізде төртеуі бірдей болмағандықтан, сіз бір күні денеңіз ауырып тұр, көңіл күйіңіз болмай тұр, эмоционалдық тұрғыдан нервіңіз шығып тұр, болмаса бір нәрсеге біліміңіз жетпей жатыр, сол үшін сіз ашуланасыз. Білесіз, адамдар сол үшін де кейде ашуланады. Анағын тіл жетпей баратқан соң ашулға басады. Айғайға басады, басқа қылады, немесе жаңағы әртүрлі жаңа қиындықтарға жолығады. Сол үшін негізінде бауырма бір кішігірім насихат болсын, ақыры сұрап отыр екен. Осы 4 нәрсені ақырын-ақырын жүйеге қойып алса, ол кәсіпте де, өмірде де, жеке өмірде де, туысқандық, қарым-қатынаста да бәрімен жалпы дұрыс болады деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді келесі бір сұрақ. Жеміс ағаш еккеннің сауабы қандай дейді? Жаңағы қиямет жақындаса да жеміс ағашын егу керек деп жатырмыз ғой. Иә. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұған қатысты да хадис айтқан, кімде-кім бір жеміс ағашын егіп, одан өтіп бара жатқан адамдар, тіптен құстар, тіптен жаңағы жан-жануарлар, құмырсқаның өзі жейтін болса, бұл Алла жолындағы садақамен тең дейді. Садақа бұл адамның алдындағы жамандықтарды жасыратын, яғни жабатын нәрсе. Жабатын деген кезде біз мына нәрсені түсінуіміз керек. Ол тағдырыңыздағы бар нәрсе. Ол міндетті түрде болады, бірақ сізге болмағандай өтіп кетеді. Бірақ ол болады, сізге сезілмей өтіп кетеді. Жаңа тағдыр өзгере ме деген сұрақтар туындайды да, бір жоқ, садақа сол нәрселерді жаңағыдай бекітіп қояды. Мынау мысалы ауру келді, коронавируспен 2 адам ауырды, біреуі қаттырақ ауырды, біреуі оңай ауырып кетті. Бәлкім оған садақасы әсер етті. Міне осындай. Жеңіл өткізіп жіберді. Бәрекелді. Енді көптеген сұрақтар келіп жатыр. Мына сұрақ бізде енді әлі болмаған сияқты. Бір кісі енді күйіп кеткен-ау деймін, алдамай табыс табуға болатын бизнес бар ма бұл заманда дейді. Және ассалаумағалейкум, депозитке процентке ақша салуға бола ма дейді. Иә. Бірінші депозитті айтайық, бұл депозит жалпы негізі кредит беру секілді ғой. Кредит ол алу болатын болса, біз қазір айтып жүрген кредитіміз. Депозит ол кредитті банкке беру ғой, сіз тараптан. Себебі банк сіздің ақшаңызды қолданып үстеме сізге береді. Қайтарады. Қайтарады. Осы сияқты нәрсе. Енді бұл жерде харам осы нәрсені білу керек. Бірақ бізде көп адамдар осындай тыйым нәрселерге ғана ұрынғыш та. Көп деген, жаңа бауырымыз айтқандай, көп деген жолдар бар мына дүниеде. Бұл енді жаңағы бірінші сұраққа келеді. Харам алдамай табыс табатын жол бар ма өзі деген? Өте көп. Өте көп. А күнә жасап табыс табатын жол өте аз, бірақ көзге көрінеді. Ол өйткені ана хайп дейді ғой. Хайп деген өзі бір жаманда бір біреуге зияны тиетін нәрсе ғой енді бұл айтқан кезде. Атың шықпаса жер өрте ғой. Иә, жер өрте. Бұндай нәрселер өте аз, сосын көзге көрінеді. Ал адамның жаңағы ақылы сол көзге көрініп тұрған нәрсенің айналасында ғана ойлайды. Соның айналасы, табыс тек соның айналасында деп ойлайды. Осы нәрседен шығу керек. Жаңағыдай төрт түрлі жаңағы жігерін дамыту дедік қой. Осы нәрсеге көп мән беру керек. Содан кейін мынау шариғатымыз тек қана намаз, ораза, қажылық, зекетте тұрған жоқ. Бес, ол үстін дұрыс дін, осы бесеуімен бекейді. Одан кейін мына бесіншісі зекет деген бар ғой. Құранда Алла тағала айтады, мұсылмандар, яғни иман келтірген адамдар жеңіске жетеді дейді, ол жәннатқа қол жеткізеді дейді. Сонда оның жәннатқа қол жеткізудегі бір амалы, ол жұмыс жасап табыс тапса, зекет беру үшін табыс табады дейді. Қараңыз, зекет беру үшін бай болуымыз керек. Мұсылман деген кезде бізді галош киген, үсті басында жамауы бар міндетті түрде, сәлдесі бар, қисайып қалған, арық. Сондай адамды елесе жоқ, мұсылман деген зекет беретіндей дәулетті. Арық, мен де арықпын, үшеуміз де арықпыз осы жерде. Сондай адамды елестетеді, жоқ ондай емес. Пайғамбар Алла тағаланың өзі жігерлендіріп тұр бізді зекет беретіндей деңгейге жетуге тырысу. Бұның жолы өте көп. Сауда, енді бүкіл нәрсе сауда дедік қой. Сауда, оның услуга, біз шынында былай қарасақ, қазір мен осы жақында бір анализ жасап қарасам, ритуальный услугамен айналысатын қазақтар жоқ. Өзге дін өкілі деп айтайық, өзге ұлтты емес, өзге дін өкілдері мұсылманның жаназасына қызмет етіп жүр. Иә. Көрдіңіз бе? Өйткені оны ар санайды қазақ. Көрдіңіз бе? Абай атамыз не деді? Ешектің бір жерін жусаң да мал тап деді. Міне осы нәрсеге біз дағдылануымыз керек. Бәлкім ол жерде конкуренция аз болуы мүмкін сол салада. Сол себепті сіз сол жерден табысқа кенелуіңіз мүмкін. Барлық тараптағы жаңағыдай бизнес көздерін аша беруге тырысу керек негізі біздің мұсылмандар. Мынау Алтынгүл Қасымбекова деген ақын әпкеміз бар, Таразда. Сол кісінің айтқан бір әдемі сөзі бар. Жасауы жалғыз көйлек болса дағы апамдар шыдап өткен жарылылыққа. Біз әбден өзгеріске үйренген соң келеміз үйрене алмай заңдылыққа дейді да. Шында да өзіңіз айтқандай жамандық деген нәрсе бізге бір айналамызда көп болып бір үйреншік нәрсе болып қалғаннан кейін біз дұрыс жол нәрсе, бір жақсы нәрселер бізге көзімізге көрінбей, ол нәрсе бір жоқ сияқты болып көрініп жатыр ғой. Бір жағы мен бір сіздердің сөзден бір ой келіп жатыр маған. Бағалым бірінші көмекке банк кеп қалды деп жатсыз ғой. Өкінішке орай біздің қоғам осы банктың жүйесіне құрылған қоғам болып тұр. Енді оның орнына қоятын туысқан қарым-қатынас деген нәрсені бір жолға қойсақ, сол кезде туыстармен қарым-қатынасымыз дұрыс болса, ауылдағы адамдармен жақсы болсақ, негізі осы депозиттің де бәрінде орнын жабуға болатын сияқты. Мысалы қазақ баласына малға ақша салудан артық депозит жоқ деп ойлаймын мен. Өйткені сен биыл қозы алып қойсаң, ол келесі жылғы мысалы жаңа тоқтап өседі, басқа болады, сол кезде ол өзімен өзі өсіп жатқан ақша ғой. 30 мыңға алып қоясың, бір жылдан кейін ол 70 мың болады деген сияқты, жарты жылдың ішіндегі 70 мың болады. Сонда бұл депозиттің де жақсы жағын, яғни бір жақсы жағын емес, дұрыс депозитті табуға болады, дұрыс депозит жаңа малға ақша салу деген сияқты. Бірақ ол үшін сенің малыңды қарап отыратын жақсы туысқан керек, немесе бір еңбек ету керек деген сияқты. Оның әрқайсының өзінің сынағы бар. Біз өзіміз соған жанымызды қинағымыз келмегеннен кейін жаңа харам жол бізге оңай сияқты, жеңіл сияқты сегіз кеп қала береді ғой. Енді біздің өте аз уақытымыз қапты, дегенмен сұрақтар өте көп. Мүмкіндігінше үлгеріп қалуға тырысайық. Мен қазір 3-4 сұрақты сіздерге қойып көруге тырысам. Енді біраз ұқсас сұрақтарды өтіп кетіп жатырмын ке, сондықтан айыпқа бұйырмаңыздар. Мен банкте кредит беретін жерде менеджермін дейді. Менің жұмысым күнә ма? Мен жай жұмысшымын ғой, ақша менің емес дейді. Жағы орған. Иә, жалпы мынандай нәрсе бар да. Банкты жабуға тырысқаннан көрі, банктың қызметін қолданбайтындай қоғамды өзгерткен тиімдірек. Банк өзімен кетеді. Иә, өзімен өзі кетеді. Сондықтан біз мына нәрсені қоғам жаппай, имамдар жаңа молданың, қазақта сөз бар, молданың айтқан істе İstegen isteme deydi. Yani biz istegen isteme degen ol молда секілді уағыз айтпа деген сөз. Молда секілді жаназа шығаруға тырыспа, молда секілді қоғамның арасында жаңағы уағыз айтып осындай нәрсеге барма деген. Қазір бізде уағыз айтатындар көбейіп кетті да. Молданың айтқанын істейтіндер аз ек кетті. Егер қоғам молданың қазақ бекер айтпаған бұл сөз мазақ сөз де емес. Бұрмалап мазақ сөзге айналдырып алған негізі бұны. Молда жаңағыдай жасырын өз жаман істер істейді деп. Жоқ, ол да емес. Мәселе айтқан істеу деген бұл жерде мына нәрселерден тыйылыңыздар деген, осы нәрселерден тыйылса. Бұл бірінші жағы. Екінші жағы, ол кісі әрине мен ол кісіге мынандай деп дөп басып отбасын, ризықтан, отбасын бағудан тоқтатып тастағым келмейді. Ол кісі сол жерде табыс табатын, сол жерде қанша табыс тауып жатыр. Сондай табыс табатындай басқа жұмыс іздеп тапсын, тапқаннан кейін ауысқан дұрыс. Иә, бірден қоя сал. Иә, бірден қоя сал, харам демеймін мен. Иә, осы нәрсені айтқым келді. Бәрекелді. Көптеген сұрақтан жақсы жауап беріп жатыр. Енді соңғы өзі аз уақыт қалды, сондықтан соңғы сұрақты қойып үлгерейік. Ассалаумағалейкум, менің бір сұрағым бар еді. Намаз бастайын деп едім, қалай бастарды білмеймін, соны айтсаңыз дейді. Енді осы жақсы сұхбаттың соңын бір осы бір әдемі сұрақпен аяқтап болатын сияқты. Жалпы бұл қысқа нәрсе, намаз не нәрседен тұрады? Алты нәрседен тұрады. Намаз тік тұру, тік тұрған кезде бір аят оқу. Міне, бізде көп аттахиятты жаттау, ана жерін жаттау жоқ. Сіз бір аят білсеңіз, намаз оқуға дайынсыз. Тік тұру, бір аят білу, рукух жасай алу, рукух жасай алмасаңыз, отырып, ишарам. Сәжде жасау, отырыс, міне, осы нәрседен. Содан кейін намаздан сәлеммен шығу. Осы нәрсе ғана. А намаздың алдындағы нәрсе ол иманыңыз бар, дәретіңізді алыңыз, таза жерге намаз оқыңыз. Болды, осы оңай нәрсе. Неге десеңіз, Алла Тағала Құран-Кәрімде айтады: "Фақрау ма таяссара минал Құран". Намазда Құраннан сіздерге жеңіл келгенін оқыңыз дейді. Болды. Намаздың бұл минималды, жаңа өте тез бастайтын түрі осы. Бисмиллахир-рахманир-рахим деген аятты білесіз ба? Болды, сіз намаз оқуға дайынсыз. Одан артық нәрсе біліп шарт емес. Намаз болады. Бәрекелді. Сіз осы баққан қорытынды ретінде бір ауыз... Мен осы жерде мына нәрсені айтып кетейінші. Жаңа саудаға қатысты, адал сауда деп жатырық қой, өтірік айтпау. Алла Тағала елшісі былай айтады, мынандай сөз айтып кеткен. Шынында адал әмин, әттәжірул әмину, шыншыл саудагер, ол қиямет күнінде шахидтермен және пайғамбарлармен бір кетіріледі дейді. Пайғамбарлар шахидтердің деңгейінде Алланың алдында тұратын боласыз. Сондықтан саудада адал болуға тырысқан жөн деп айтам. Кешірім сұрайын. Сіздің бір қорытынды сөзіңізбен айтсақ. Жалпы мен мына нәрсені ойлап жүрмін. Қазіргі бізде кәсіпкер деп жүрген адамдар көбісі кезінде 90-шы жылдары бүйтіп бірдеңе кәсіпті бастап кеткен адамдар ғой. Бәріміз де сондаймыз ғой енді. Бүйтіп не істедік жаңағы заманның қажеттілігіне байланысты. Бірақ біз бұл нәрсені кәсіп ретінде, бизнес ретінде, әлемдік деңгейге шығатындай бір баспалдақ ретінде қарамаймызды, нәпақа ғанық деп көреміз. Ұстазымыз, имамыз айтып отқандай, неге мұсылмандар сондай деңгейге көтерілмеу керек? Неге әлемдік деңгейдегі мықты, атақты мұсылман бай болмау керек? Әлемдік деңгейдегі жаңағы Африка еліне құдық қаздырып беретін, неғып сондай бір мықты жігіттер қазақтан шықпау керек? Жалпы осылай үлкен көзқараспен қараған кезде, жалпы кәсіпте жүрген жігіттер, бауырлар болса, осы кәсіптің барынша дамытып, кәсіби шеберлік деңгейге шығу ғой. Негізі демократияның үлкен шарықтау шыңы бұл кәсіби шеберлік деген сөз бар ғой. Сондай бір демократиялық тұрғыға шығу ғой. Кәсіптің өзін сондай бір көрсек, Құдай қаласа, елімізді, жерімізді, дінімізді өркендейді. Бәрекелді, өте бір салиқалы, мағыналы сұхбат болды деген ойдамын. Біздің көпшілікке, көріп жатқан көрермендерімізге көптеген пайдасы тиді деген сенімдемін. Енді бізге хабарласып жатқан әлі де көптеген көрермендеріміз бар. Өкінішке орай көбінің сұрағына жауап беріп үлгере алмай жатырмыз. Бірақ дегенмен келіп ойларыңызбен бөлісіп, біздің көрермендерге жақсы бір мағыналы пікірлер, мағыналы сөздер айтқандарыңыз үшін сіздерге көп алғысымызды білдіреміз. Үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, дәл осы сәтте біз бағдарламамызды аяқтауға мәжбүрміз. Көптеген сұрақтарға жауап бере алмағанымыз үшін тағы да кешірім сұраймыз. Алда осы тақырыптың аясында бірнеше эфирлер, алда да бағдарламалар болатын сіздерге ескертеміз. Тәлім ТВ арнасынан ажырамаңыздар, сау болыңыздар.